баршама жазыларда сан, баршаға құшағын ашқан әр қашан отаны үшін ел баса өнерсін қосқан ерікті егемендерін керемет кең байтақ кең байтақ жерім отаным Қазақстаным біз сүйген перзенттерім біз сүйген перзенттерім біз сүйген перзенттерім Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметінің президенттік оркестрі ардақты ағайын дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Тілек Ерғалиев сіздердің алдарыңызда. Қайырлы таң қазақ елі. Тікелей эфирде бүгін жексенбі өз жұмысын бастайды. Бүгін жай ғана жексенбі емес, бүгін мереке. 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Баршаңызға құтты болсын. Алда бізді қандай қызықтар күтіп тұр? Дәл қазір аңдатпадан бірге білеміз. Ендеше Қазақстан ұлттық телеарнасы қосылып болсын. Бүгін жексенбі, бүгін мереке. Көңіл күйіңіз мерекеге сай болу үшін бізбен бірге болыңыздар. Халық қаһарманы мен офицерлердің жүрек жарды лебіздері. Әншілердің ақ тілегі мен ән шашуы. Ұлы жеңіс сыйлаған ардагерлердің ақ батасын алайық. Отан қорғаушыларға қандай сый-сияпат жасаған жөн? Танка кетпесе дұрыс болар еді. Темірдей тәртіпке бағынған батыр арулардың қырағылығы мен сұлулығын сынайық. Астана мәңгілік ел алаңындағы әскери шеруден тікелей қосылым. Және жоғары технология саласындағы соңғы жаңалықтар біздің бағдарламада. Ұлттық арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирде бүгін жексенбі жалғастырамыз. Біздің арнамен бірге болыңыздар. Және бізде сыйлықтар өте көп. Міне байқасаңыздар, мынадай сыйлық бар. Көрдіңіздер ғой. Сондай-ақ бізде, қымбатты телекөрермендер, мынандай сыйлық бар. Яғни демалысты сәтті өткізуге арналған сыйлықтар және керемет демалыс сыйлықтарымыз бар. Және тарту таралғыларымызға сіздер қол жеткізу үшін біздің сауалдарымызға жауап берулеріңіз қажет. Мен бір сұрақ қоямын. Алғашқы боп хабарласқан көрермен дұрыс жауап берсе, екінші сауалды жолдаймын. Егер мүдірместен көп ойланбастан толғанбай дұрыс әрі нақты жауап берсеңіз, сіз біздің жеңімпазсыз. Солай жалғаса бере, сонымен алғашқы сауалды жолдайын. Қазақстан Республикасы қарулы күштері қашан құрылды? Қымбатты телекөрермендер, біздің байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 8-71-72. Бізге хабарласыңыздар, күн сауалдарына дұрыс жауап беріп, біздің сыйлықтарды жеңіп алыңыздар. Ал мына тұрған гүл көрерменге емес, маған арналған сияқты. Жаңа ғана бір қыз студияға келіп, осы гүлді қойып кетіпті. Қараңыздаршы, қандай керемет гүл. Енді жайғана гүл дегенмен мен ренжімеймін. Әрине, осыған да рахмет айтамын. Жалпы, қымбатты қыз келіншектер, сіздер ер азаматтарыңызға қандай сыйлық жасаймын деп ойланып отырған болсаңыздар, біздің айтар кеңесіміз бар. Перизат Сейсен қызының пайдалы кеңесіне құлақ түріңіздер. Қымбаттым, мен саған 7 мамыр мерекесіне қандай сыйлық алып берейін? Білмеймін. Амиян, сағат, мүмкін әдемі бір жейде. Одан да сен маған ерекше бір сыйлық алып берші. Біздің, яғни қыз келіншектердің мейрамы келгенде сыйлық табу өте оңай. Вау! Ал ер азаматтардың мерекесі жақындағанда сыйлық таппай қиналатынымыз рас. Мерекеде қандай сыйлық алғыңыз келеді? Маған тұрмысқа шыққанын қалаймын. Маған ба танка кеп. Танка кеп берсе дұрыс болар еді. Шұлық. Қандай сыйлық сыйлайды, сондай сыйлық аламыз. Егер сізге өзіңіз ұнамайтын сыйлық берсе не істейсіз? Қабылдаймын енді.
Гүл. Бізге уже сыйлық беріліп тұр ғой. Ашық аспан не. Көңіл күйіміз жақсы. Бүгін демалыс. Компьютер. Компьютер алғыңыз келеді? Жоқ, ойнап айтам. Шын жүрекпен ерекше сыйлық сыйлағым келеді. Ерекше сыйлық. Көп рахмет. Құрметті менің аруларым, ер азаматтардың қандай сыйлық алғысы келетіні жайында білдіңіздер. Ендігі кезекте біз оларға ерекше сыйлық таңдап, отан қорғаушыларымызды қуантатын боламыз. Таңдаған сыйлығыңыздың сыйлайтын адамыңыздың қажеттілігін өтеуі міндетті емес. Тек оның талғамына сай келсе болғаны. Құрметті телекөрермендер, сіздер бұны не деп ойлап тұрған боларсыз? Я, бір қарағанда бұл камераның объективіне ұқсайды, алайда бұл термоыдыс. Ал мынау келесі ерекше сыйлығымыз, бұл бір қарағанда қарудың оғына ұқсаса, бұл да термос. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде түрлі сыйлықтар өте көп. Енді мен бұл жайында барлығын бізге Анара ханым айтып беретін болады. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте. Я, шындығында мұнда ерекше сыйлықтар өте көп. Мысалы, мына фотоаппарат бейнесіндегі ланчбокс екі бөліктен тұрады. Ішінде қасығы мен шанышқысы да бар. Сыйлайтын адамыңыз фотограф болса, меніңше таптырмас сыйлық. Ал бұл кітап сандық, яғни кітапты көп оқитын жақындарыңызға сыйласаңыз қуанары сөзсіз. Құнды қағаздар сақтауға арналған. Сонымен қатар құрылыс құралдары бейнесінде мынадай қаламсаптың түр-түрі бар. Жарылғыш зат бейнесіндегі от тұтатқыш. Қажеттілік болса, әкеңізге таптырмас сыйлық. Әрқашан қуаныш әкелетіні шындық. Сыйлық сыйлаған адамыңыздың ризашылығына бөленетініңіз сөзсіз. Алайда ер азаматтар үшін сыйланған сыйлықтың құны мен түрі маңызды емес. Ең бастысы қалаған адамы шын жүректен сыйласа болғаны. Көрсетілген сыйлықтардың барлығына мынадай етіп өзіңіздің немесе сыйлық беретін адамыңыздың атын жаздырсаңыз, есте қаларлықтай болатыны сөзсіз. Көзіңді жұм, менің саған тосын сыйым бар. Жұмдым. Та-дам! О, не деген ерекше әдемі сыйлық. Рахмет. Берекеңнен. Сонымен қымбатты телекөрермендер, баршаңызға қайырлы таң. Тікелей эфирде бүгін жексенбі, бүгін 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Баршаңызға құтты болсын ер азаматтар. Елімізді осы мерекемен құттықтаймыз. Және бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Талдықорғаннан хабарласып отырған аруымызға қайырлы таң дейміз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын. Аха. Бүгін осы эфирді пайдаланып барлық Қазақстан азаматтарын мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Ал мені құттықтайсыз ба? Әрине, сізді де шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Аха, сонымен күн сауалдарына жауап бересіз ғой, а? Иә, бірінші сұраққа жауап беремін. Алғашқы күн сауалына қалай жауап бересіз? Қазақстан қарулы күштері 1992 жылы құрылды. 1992 жылы құрылды. Қай күні? Қай, яғни, айды айта аласыз ба? Сол айды. Жоқ, айда айта алмайдым. Неге? Білмейді екенмін. Бүгін қандай күн? Бүгін 9 мамыр күні. Бүгін 9 мамыр? 7 мамыр күні. 7 мамыр, яғни 1992 жылы? 7 мамыр күні болды. 7 мамыр күні құрылды делік. Жақсы, енді екінші сауал сізге қоямыз. Халық қаһарманы атағымен алғашқы боп марапатталған кім? Халық қаһарманы атағымен алғашқы болып марапатталған кім? Жылдам жылдам жауап беріңіз. Талғат Бегелдинов. Ай, өкінішті, өкінішті. Талдықорғаннан хабарласқан жетісу өңірінің аруына шын ниетпен алғыс айтамын. Дегенмен де қымбат телекөрермендер, хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 553194, Астана қаласының коды 877172. Қымбат телекөрермендер, келесі сауалға көшеміз. Яғни халық қаһарманы атағымен алғаш болып марапатталған кім? Осы сауалға дұрыс жауап берсеңіз, біз сізге тағы да бір сауал қоямыз. Оған да дұрыс жауап берсеңіз, сізге сыйлығымызды тарту етеміз. Ал биыл Қазақстан қарулы күштеріне 25 жыл.
бүгін тәуелсіз еліміздің тарихында аса ауқымды шеру өтеді. Және бір сағаттан кейін басталатын бұл шеруді тікелей эфирде Қазақстан ұлттық телеарнасынан тамашалай аласыздар. Дәл қазір дайындық барысы қалай болып жатыр екен, мәңгілік ел алаңынан әріптесім Ақниет Балтанова хабарлайды. Ақниет. Рахмет, Жансерік. Орталық алаңда көріп тұрғандарыңыздай адам қарасы көп, дайындық өте қызу жүргізіліп жатыр. Бүгін тура сағат 11:00-де мінекей мына жерден Қазақстан Республикасының президенті, қарулы күштердің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі шеруді бастауға бұйрық береді. Биылғы шеру жылдағыдан өзгерек, неге десеңіз, биыл Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне мінекей 25 жыл толып отыр. Мінекей көріп отырсыздар, әскерге дайындық өте қызу жүріп жатыр. Барлық шеруге қатысушылар жанымыздан өтіп барады. Бірыңғай форма, әдемі үлгі. Салыстырмалы түрде айта кетейін, былтырғы шеруде 200 жауынгерлік техника жұмылдырылған болатын, ал биылғы шеруде 300, яғни 300 әскери техника шеруде жүріп өтеді деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ былтырғы шеруде 70 әуе техникасы қолданылса, биылғы шеруде 80-ге жуық авиациялық техника қолданылады деп отыр. Және айта кетейін, 30 есеп топ болады, әр есеп топта 124 адам. Есептеп көріңізші, сонда қаншама мың адам бүгінгі шеруге дайындық жүргізуде. Және жеке құрамда 5000 адам бүгінгі мына алаңнан, мына шеруден жүріп өтетін болады. Біз тек қана қатысушыларға сәттілік тілейміз. Я, қатысушылар демекші, олар бір ай бойы, яғни 1 сәуірден бастап дайындық жүргізіп жатыр. Және күн сайын 7 сағаттан дайындық жасаған. Өзіңіз ойлап қараңыз, біз қаланы 1 сағат аралап келгеннің өзінде әжептеуір шаршап қаламыз. Ал 7 сағат бойы оның үстіне саптық жүріспен дайындық жасау деген расында да өте қиын. Ал қазір міне адам қарасы көп дедік, келушілер көп дедік. Мақсат аға, сізді мейрам аға кешіріңіз, бір сізді бір екі ауыз сөзге тартсақ. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйлеріңіз қалай? Сәлеметсіздер ме? Мерекелеріңіз құтты болсын. Бүгін біздің еліміз үшін керемет бір мереке. Өйткені біздің тәуелсіздігіміздің төл перзенті, біздің армиямыздың құрылғанына 25 жыл толып отыр. Әрине, бұл кезеңдерде армиямыз жасақталды, түрлі техникалармен қаруланды. Ал енді осындай армияны болуды біздің сан ғасырлар бойғы батырларымыз мен хандарымыз армандаған болатын. Тұрақты армияны құру, сол арқылы елін жерін қорғауды армандап өтті. Бүгін біз қазақ халқы масаттан алады, мақтан алады. Өзінің төл армиясы қолында. Оның мінекей қазіргі заманғы керемет техникалармен қаруланғанның бәрін көзімізбен көрдік. Жаңа осы келе жатқанымызда үлкен немерем Дания айтады. Ата, біздің ел бейбітшілік ел ғой. Ешкімге мінекей біз жауласпаймыз ғой деп. Шынында да біз солаймыз. Сондықтан бізді қорғайтын әскеріміз болып тұрғанда, біз әрине осындай бір керемет елдікті сақтап, тәуелсіздікті сақтап, ертеңгі болашағымыздың, бала шағаларымыздың, немерелеріміздің мінекей осындай жағдайға жеткенін армандадық. Соның көзіміз жетіп отыр. Сондықтан барша қазақстандықтарды осы мерекемен құттықтаймыз. Мереке ұзағынан болсын, әрқашанда мерекеде бас қосып осы еліміздің елдігін мақтан етіп өтетін болайық. Рахмет сізге көп-көп. Мінекей екі немереңізді жаныңызға ертіп келіпсіз. Бүгінгі шеруде не күтесіз? Немерелеріңіз не үйренсе екен дейсіз? Ең басты шеруден күтетініміз біздің әскеріміздің, армиямыздың мызғымастығы. Олардың өзінің бабаларының, батырлардың Талғат Бегелдинов мінекей, Рахымжан Қошқарбаев батырларындай мінекей, сондай болатын әскерлердің шеруін байқаймыз, көреміз және тамашалаймыз. Және осы бәрін біздің мына ұрпақтарымыздың сана сезімінде мәңгі қалады деп ойлаймын. Өйткені біздің жаңағы қаруланған техниканы көріп, сапта келе жатқан әскерлерді көріп, олардың тәртібін, осы шерудегі мінекей жүрісін көріп, бұлар да масаттанады. Біздің әскеріміз, біздің армиямыз деп. Сондықтан біздің әскерімізге тілейтініміз аман сау болсын, бейбітшілікті әрқашанда қорғап сақтай берсін болсын. Есіміңіз Мейрам екен, сұрай кетейін. Осы бүгінгі мерекеге сай қойылды ма есіміңіз? Менің енді туған күнім 8 март болатын. Сондықтан әке шешем осыған мерекелеп деп, Мейрам деп қойғандың. Сондықтан фамилиямыз Байғазин.
біздер осы журналист болдық. Кезінде парламент тілшісі болып Москвада қызмет атқарғанымыздың қазір енді мемлекеттік қызмет арқылы осы Астанаға келіп көшіп келдік. Бала шағалар бар, немерелер бар, өсіп жатыр, өніп жатыр. Рахмет аға, көбейе беріңіздер, сіздерге алғыс білдіреміз. Сізді де бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Я, құрметті телекөрермендер, біздің қарулы күштердің бүгінгі мақсаты да осы 25 жылдағы күш қуатты айқындау және мына баршама елге паш ету. Және бүгінгі шерудің тағы бір ерекшелігін айта кетейік. Бүгінгі шеруде осы қарулы күштердің басағасында жүрген құру кезінде атсалысқан ардагерлеріміз де мына алаңнан автокөліктермен арнайы жүріп өтетін болады. Жансерік, әзірге менде барлығы осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, ақниет, қымбат телекөрермендер. Иә, біз бірлігі жарасқан тәуелсіз мемлекетпіз. Осыған шүкір дейміз. Ендеше біз студиядан тікелей эфирде бүгін жексенбіні жалғастырамыз және біз кезекті бір минут Айдарына береміз. Бағдарламамызға жаңадан еніп жатқан бұл Айдардан елге танымал тұлғалардың жүргізілген қысқа нұсқа сұхбатын сіздер тамашалай аласыздар. Бүгінгі кейіпкеріміз халық қаһарманы генерал-лейтенант, Ауған соғысының ардагері, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бақытжан Ертаев. Кеттік. Бүгін жексенбіде жаңа Айдар. Бір минутта кейіпкерге бірнеше сұрақтар қойып, оның қысқа жауабын аламыз. Тосыннан қойылған сұраққа бүгінгі кейіпкердің жауабы мен шынайы эмоциясы қандай болар екен, ендеше көрейік. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, халық қаһарманы Бақытжан Ертаев. Ассалаумағалейкум. Саламат. Отыра қойыңыз. Рахмет. Уақыт ойымыздан да жүйрік. Жүйрікті анықтау үшін бастаймыз. Бүгін таңертең нешеде оянасыз? Сағат азанға 6-да әскер адам оянады. Бір күнде неше рет тамақтанасыз? Бір күнде 3 рет. Қай футбол клубының жанкүйерісі? Қайрат. Соңғы рет мешітке қашан бардыңыз? Мен мешітке әр жұмада уақытым болса барып тұрамын. Халық үшін не істейсіз? Яны беремін. Ұрлық жасап көрдіңіз бе? Еш уақытта, бірақ бала кезімде көршімнің ұмытқасын ұрлағам. Бір күндік табысыңыз қанша? Бір күндік табысым санап көрген емеспін, білмеймін. Сізді ойландыратын мәселе? Болашақ. Соңғы оқыған кітабыңыз? Абай жолы, қайта оқыдым. Жердің пішіні? Жердің формасы адам басында домалақ. Неден қорқасыз? Өтіріктен. Төтеден жау келсе не істейсіз? Жау келсе қарсы шығам. Қазіргі заманның батыры кім? Ел. Уақытты не істеу керек? Үнемдеу керек. Рахмет аға, уақытпен жарысып бір минутта сұхбаттасып үлгердік. Сұхбаттан алған әсеріңіз? Қазіргі көңіл күйіңіз қандай? Смайликпен оқу білдірсеңіз. Көңілі де жоқ, көңілі де жоқ. Табышым ойланып отырғанда. Мынау басына тас түскендей қиын ойда. Мынау бүгін той басталатынына қуанып жатыр. Мынау бүкен білімді кітап оқытуын дайындап отыр. Ал енді осының ішінен қайсын таңдайсыз? Өзіңіздің қазір көңіл күйіңіз қайсын жатқызасыз? Осы сол. Осы ма? Осыны біздің көрермендер үшін салып бере аласыз ба? Камераға кіріп міне. Бұрынғының Асаны мен Үсені бай баласы мен жарлы баласы еді. Ал қазіргінің Асаны мен Үсені ел қорғаны офицерлер. Қарсаңыздар, әскери әулеттің ұрпағы қоян қолтық ұрыстан спорт шеберлігіне үміткер ағайынды тіпті егіз Асан мен Үсен Жұмаділдаевтер. Жігіттер, қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум жәке. Уағалейкум ассалам. Құтты болсын. Тосын, рахмет. Көңіл күй қалай? Жақсы. Енді бүгінгі мерекеде мазалағанымыз үшін біраз кешірім өтінеміз. Онда тұрған ешқандай оқасы жоқ ол сөздің. Жалпы көңіл күй мерекелік әсер сезіліп жатыр ма? Иә, көңіл күйіміз жоғары. Бүгін біздің мерейтой. Төл мерекеміз десек те болады. Қазақстан қарулы күштерінің 25 жылдығы. Иә. Ал жалғыз ғана біздің емес, бұл барша қазақстандықтардың мерекесі. Армиямыздың осындай бүгінгі дәрежеге жеткенінің өзі 25 жылдықта. Қандай жауынгерлік дайындығын көрсететіні. Сол. Енді әскери парадқа дайындық қалай болып жатыр? Әскери шеруге келетін болсақ, ол 25 жылдыққа мына биылда өте өзгеріспен, профессионалдық дәрежемен, техникалардың өзін, есеп топтардың өзінің қай дәрежеге жеткенін, саптық дайындығын көрсетуі. Сол. Енді Үсен Асан, иә? Иә, мен Асан. Кім үлкен? Мен үлкен. Асан үлкен. Үлкен дегенде? Үлкен дегенде енді екеуміздің арамызда 15 минут. 15 минут. 15 минутқа үлкен болады. Әдетте негізі екінші туған баланы үлкен деп атап жатады.
енді білмеймін, мен бірінші туылғаннан кейін мені постоянно үлкені деп айтады. Иә. Сондықтан бұл жігіт ініме айтады, сосын сен ағаң осыны тыңда дейді. Аха. Ал бізде балдар сұрайды танысқанда, жоғары жолдастар, олар айтады, кім үлкен дейді. Мен сім сенбейді олар ше. Ал мына үлкен ғой дейді, сосын айтамын мен де. Енді негізі сенің түріне қарасаң, сен үлкен сияқты, өзі сабырлы, байсалды. Ал енді Асан біраз шапшаң, ширақ, көп сөйлейді, бұрыстау. Иә. Жастайымыздан бұзықтау болдық сол әкеміздің тәрбиесімен, қатал тәрбиесімен. Енді егіз деп мен айтпас едім, ағайынды деп айтса сенем. Бірақ егіз дейтіндей ұқсастық көп жоқ қой. Енді мен әкеме, бұл шешеме тартқан. Сен анасына тартқан. Иә. Асан әкесіне тартқан. Иә. Ал мінездерде ұқсастық бар ма? Егіздердің біреуі ширақ болады, біреуі батылды болады, ауыр салмақты болады. Енді екеуміз сәйкес келіп тұр деп ойлаймыз енді ол жағынан. Бір біріңізді толықтырып тұрсыздар. Иә, иә. Ағасы бар, жағасы бар дейді, сондықтан Асанның енді жолы үлкен болып тұр ғой. Сондықтан ол алдында жүреді жаңағыдай. Енді ата жолын қуған ұрпақ ретінде сіздерді жақсы білеміз. Сіздердің әулеттеріңіз жайында айта отырсаңыздар. Енді әскери салаға келетін болсақ, біріншіден өзіміздің атамыз, Жұмаділді атамыз, ол екінші дүниежүзі соғысында соғыс ардагері болған. Аха. Содан соң ол кісінің жаңағы парадқа келуіміздің себебі бір қуаныш себеп деп айтсақ болады. Бұл 45-ші жыл Мәскеу алаңында, Мәскеу қаласындағы Қызыл алаңда әскери шеруде өтеді. Жеңіс шеруінде. Содан соң әкеміз жаңағы теңіз флотында қызмет етіп, енді Совет одағы болғаннан кейін ол кісіні қалдырған жоқ. Өз елінде барсын дегенде Владивосток қаласында болды ол кісі. Иә. Ал біздің өзіміз әскерге келетін болсақ, мен өзім қаламайтын әскери болғанды. Бауырым өзі жастайынан мен генерал боламын дейді, мен офицер боламын дейтін. А мен қойшы дейтін, ондай қиял деп айтатын. Сосын маған айтатын, сен әскер болмайсың ба? Сен болмаймын, кім боласың десе, білмеймін, көреміз ғой дейтін. Аха. Дегенмен осы саланы таңдадыңыз. Таңдадыңыз. Таңдағанға себеп? Аха. Енді жас болдық, қыдырамыз басқадай. Оқып жүрген кезімізде әкемізден сұраймыз, студент кезімізде ғой. Қыдыруға шығансақ, әскер боласың ба дейді. Мен жоқ деймін. Сосын бір күні енді кешке таяу отырысқа шығу керек. Иә. Әкем бір бейнефильм көріп отыр жаңағы. Иә. Ол Ауған туралы. Өзіміздің жаңағы халық қаһарманы Қарамайыр туралы. Енді ол кісі әскери кино көрген кезде біз ешкім кіріп сөйлемейді. Мазаламау керек. Мазаламаймыз. Үйде шуламау керек. Иә, дәл өзі. Біз элементарно тамақ ішіп отырғанның өзінде біз сөйлемейміз. Қандай керемет, иә? Әкем өзі әскери адамға жақын адам, сондықтан сол киноны көріп, Қарамайордың басына алып келсеңдер дейді. Сондағы мен білуімше есімде қалған Ахмет Шах Масуд деген. Ол тарихта да жазылған кісі. Сол кісі 1000 динар береміз дейді. Ол қазірде 1 миллион доллармен бағаланады сол кездің ақшасы. Сол киноны көріп, сонда бір адамның басына осынша ақша берсе деп өзім аузымнан шығып кетті. Сонда әкем жалт қарап, көрдің бе, әскери адам қандай ер жүректі болу керек, қатал деп. Содан бастап мені әскерге қызыға бастады. Және арнайы Мәскеуге барып, Қызыл алаңда шеруге қатысып айттыңыздар. Бұл мәртебеге қалай ие болдыңыздар? Үсен. Бұл 2015 жылы. Аха. Ол жеңістің 70 жылдығына. Осы құрлық әскерлерінің әскери институтында өзіміз курсант уақытымызда курсанттардың арасында жаңағы іріктеу болды. Соның ішінен 72 ең үздік сапта жағынан тартымды жігіттер жаңағы курсанттар таңдап алды. Соның ішінде ағамыз екеуміз, жаңағы бауырым екеуміз жаңағы қатыстық. Енді ол жердегі көрсек, түрлі елдерді көрдік, ол жердегі жаңағыдай тәртібін көрдік, сапта жағынан қалай жүретіндерін бағаладық. Енді алған әсер ерекше. Алған әсерлеріміз енді өте жоғары. Оны жаңағыдай сөзбен де кейде жеткізу қиындау болады. Ол кезде Совет одағының бай мемлекеттері болды. Монголия, Қытай, Тәжікстан, сосын Сербия болды. Иә. Әр мемлекеттің өзінің тәртібі, өзінің ұстау мәдениеті болады. Бізге қызық болатын. Ән айтуы, сапта тұруы, жүруі. Біздің құштарлығымыз одан дайын аса бастады. Ал біздің
Қазақстан атын курсанттар көрсетіп тұрғаннан кейін шеруде біз өзімізді мәдениетімізді көрсетуге тырыстық. Әсіресе ұнаған маған Қытай халқының мәдениеті. Несімен ұнады? Сапта тұруы, өзін ұстауы, әскери тәртіпті қатал ұстауы. Тәртіп өте жоғары деген дейді. Тәртіп өте жоғары. Шеру деп айтылады, шеру бұл оңай нәрсе емес. Оған шыдайтын бар, шыдамайтын бар. Әскери адамның бойында қандай қасиет болу керек енді? Бұл талаптарға, бұл тәртіпке төзу үшін, шыдау үшін. Әскери кісілерде ол, әсіресе офицерлерде ол, ол өзін ғана емес, ол жеке құрамға да жауап береді. Сондықтан ол екі есе ол өзіне міндеттілігі жоғалғаннан кейін, ол кісі өзін ұстай білуі, қаншама сарбаз оған қарап отырады, команда беруі, өзін тыңдата білуі. Мысалы, Бауыржан Момышұлын еске алып өтетін болсақ, ол кісі жастайынан әскер болған. Қаншама, мен білімше 307 шабуылдан өзін жеке құрамын аман алып қалған. Оның өзі бір құдірет деп айтсады болады. Е, Әзілхан Нұршайықтың ақиқатын аңызды әдемі осы жайында жазылған. Енді әскери өмірден отбасыға ауысайық, жеке өмірге ауысайық. Байқап отырсам, екеуіңіз де бойдақ. Асан мен сенге Әсем мен Әсел керек сияқты. Жігіттер, әдемі үйлесімдіге Асан сен, Әсем Әсел. Иә. План жоспарымызда бар ғой, биыл қыркүйек айында. Той болады Құдай қаласа, үлкен той. Құдай қаласа. Той бірге жасайсыздар ма? Иә, бірге жасаймыз. Міндетті түрде. Енді уәде береміз, егіз қыздарды аламыз деп өзіміз сияқты. Дегенмен жүректің қалауы. Жүректің қалауы. Қай қызға түседі, сол қызға Құдай қаласа. Құдай қаласа, нәсіп еткені. Ұсыныс білдіріп, осы әулеттің, әскери әулеттің әдемі бір келіні болады деп сенеміз. Үсен үйленетінге ұқсамайды отыр, кәдімгідей өкініп отырған сияқты түріне қарасаң. Жоқ, олай емес. Енді біз кішкене басымды болған үшін, бұйырса екеуміз тойымызды бірге жасаймыз. Енді жәке, ренжімесеңіз, біз тұрайық енді. Біраз уақыттан соң шеру басталады. Ешқандай, Асан Үсен, ешқандай реніс жоқ. Арнайы таңғы уақытты бөліп дегенмен де шерудің парадтың алдында бүгін жексенбіге шақыр деген деп қарбаласқа қарамай келгендеріңізге шын жүректен алғыс айтамын. Көп рахмет, тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет сіздерге де. Құтты болсын. Рахмет сіздерге де. Ал, шабыңыздар. Құтты болсын. Жолдарыңыз болсын. Қымбатты телекөрермендер, арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Қызықтың бәрі әрине бүгін жексенбіде. Бізбен бірге болыңыздар. Сонымен Асан Үсенге алғыс айта отырып, қымбатты телекөрермендер, бізге хабарласқан көрермен бар, сол көрерменді байланысқа қосайық. Мұстафа, қателеспесем, Қаскеленнен хабарласып отыр. Ассалаумағалейкум, бауырым. Ассалаумағалейкум. Аха, қалғалай, жақсы ма? Жақсы. Отан қорғайсың ба? Мұстафа. Теледидардың дауысын сәл ғана бәсеңдете қой, сол кезде біздің байланысымыз жақсара түседі. Өскенде кім болғың келеді? Мұстафа. Өкінішті. Өкінішті дегенмен де қымбат телекөрермендер, бізге хабарласқан кезде теледидармен емес, менімен байланысқа түссеңіздер және теледидардың дауысын сәл ғана бәсеңдесеңіздер, байланыстарыңыз жақсара түседі. Байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 8-71-72. Қазақстан ұлттық телеарнасы бүгін жексен бағдарламасымен бірге болыңыздар. Көрер қызық әрине алда. Ендеше кеттік. Қымбатты телекөрермендер, естеріңізге саламын, көп ұзамай Астанамыздың төріндегі мәңгілік ел алаңында аса ауқымды шеру өтеді. Алаңда жүрген әріптесім Ақниет Балтановамен дәл қазір біз тағы да тікелей байланысқа қосыламыз. Ақниет, сөз кезегі өзіңде. Қалай болып жатыр дайындық барысы? Дайындалыңдар деп жатырмын. Ақниет, сөз кезегі өзіңде. Мәңгілік ел алаңынан Ақниет Балтанова байланыста, қымбат телекөрермендер. Ақниет, тіпті мерекеге. Рахмет, Жансерік. Мінекей көріп тұрсыздар, құрметті телекөрермендер. Келушілер өте көп, осында жиналған барлық жұртшылық бүгінгі шеруді көруге асық. Келем десеңіздер, сіздер де үлгересіздер, әлі уақыт бар. Келіңіздер, дәл осы алаңнан көргенге ештеңе жетпейді, сезінгенге ештеңе жетпейді. Және мені көріп отырсыздар, алғашқы қатарға ардагерлеріміз әдеттегідей жайғасыпты. Отан қорғаушылар күні құтты болсын.
кедей кісілердің нақтылығын, осындай керемет дауыс ұрғағын жақсы көремін ғой. Рұқсат болса орталарыңызға отырайын. Есіміңіз? Өтеген Шәріпбай Абдымәлікұлы, Ауған және Жетісу ардагерлерінің төрағасымын. Мынау Дуанбай Ибрай деген өзіңіз. Ақмола облысының Ауған ардагерлер мүгедектердің төрағасымын. Аты жөніңіз? Ибрай Дуанбай Қазыбайұлы. Бүгінгі күн енді міне айтып отқанымыз осы бүкіл республика бойынша 80 мынау Войн Интернационал Институт Афган соғысының ардагерлері осы жерде міне бәрі келіп отыр, осыған парадқа қатысып, міне бүгінгі күні үлкен абырой, бүкіл осы ардагерлер республика бойынша бәрі жиналып осы жерде өзіміз көзімізбен біздің Қазақстан еліміздің қарулы күштерінің қандай бүгінгі күні өркені 25 жыл толып жатқан кезде қандай өркені өскенін соны көзімізбен көрген біз үшін абырой. Оның өзі мысалы бүгінгі күннің жастарымызға үлкен абырой деп айтамын. Неге десеңіз, бұл жаңғыз осы Астананың ғана өзінде ғана өтпейді, бұл бүкіл республика бойынша облыс-облыстың несінде осындай лет экран қойып бүкіл соны көріп отыр бүгінгі нақа. Сондықтан үлкен тәрбиелік жұмыс істеп жатыр осы жігіттермен, осы жігіттердің арқасында бүгін жұмыс көріп жатыр. Бүгінгі шеруді көргеннен кейін өткен шақ еске түсетін шығар. Қандай қиын немесе қызықты сәттер өткен кезде ғана халыққа, көрерменге, қазіргі өсіп келе жатқан ұрпаққа үлгі ететіндей қиын сәттерді бастан кешкен сәттеріңізді айтып берсеңіз болады. Енді бәрін айтып алсам көп қой айтып жатқаным, бірақ ең бірінші есте қалғанымыз осы мынау Афганға бірінші кірген күні 27 декабрь күні де сонда кіріп біз Польшадан бардық сонда кірген кезінде бірінші күні түнгі обстрел қалғанда бүгін ранатометрін атқанда сонда біздің 8 бірдей өзімізбен бірге жүрген жаңа ғана сонда кірген 18-19-дағы жас жігіттер 8 бірдей адам қайтты сонда күні ойлағанбыз енді мынау өмір бітті деген сияқты енді күні бүгінді міне қаншама жыл өтіп жатыр міне 28 жыл болды Афганнан шыққаны енді бүгінгі күні мысалы немерелер тәрбиелеп отырмыз жастарды баулап сондағы соғыстың болғанын айтып оны бір қорқыту үшін емес оны мысалы ертеңгі күнің бүгінгі тарихын білсін деп халқымыз тарихын білсін сол Афган жерінде 10 жылға созылған соғыста біздің жауынгерлер осы отырған жігіттердің бәрі геройлар бәрі батырлар сондықтан бәрі осы қанды кешіп өзінің жолдастарын сонда сол жерде кейбір жолдастар қалды. Мысалы Ақмола облысын алсақ, мысалы 1113 адам сонда қатысқан болса сол соғысқа, соның ішінде 61 қайтыс болды. Үшеуі із-түссіз кетті. Оның біреуін 12-ші жылы біз соны алып тауып, сол жерден 30 жылдан кейін, міне Шәріпбай өтегені міне өзі отыр, ол кісілер өзі тауып, соны алып кеп Шүйсіз қаласына, Бурабай ауданына сонда апарып міне жерленді. Бүкіл соның бірге сонымен бірге сол әскерде өткен жігіттердің бәрі бүкіл республика бойынша баяғы өзіміздің совет үкіметіндегі бүкіл жолдастар келіп соны ақырғы сапарға шығарып салды менің өзім көрдім деп енді бүгінгі күндері көп жұмыстар істеліп жатыр ерекше есте қаларлық оқиға рахмет аға Шәріпбай аға міне енді біздің халыққа телекөрермендерімізге жылы лебізіңізді бүгінгі мерекемен құттықтап ыстық ықыласыңызды білдіремін десеңіз мархабат рахмет мынау біз айтатын көп сөздерді мынау Ибрай бауырым айтып кетті сондықтан мен айтатын тек қана мынау бүгінгі мереке құтты болсын бәрімізге ортақ мереке енді 25 жыл толып жатыр біздің қарулы әскерлеріне мынау осыдан 25 жыл бұрын біздің әскеріміз білесіздер қандай болған енді кеңес одағы тарқаған кезде әскеріміз бар деп айтуға ұялатын едік енді 25 жылдан кейін өздеріңіз көріп жатырсыздар қандай техникамыз бар қандай солдаттарымыздың дайындығымыз қандай екен сондықтан оның бәрі біздің президенттің өткізіп жатқан саясаты президенттің жоғары қолбасшының саясаты сондықтан мына мереке құтты болсын бәрімізге жұғысты болсын біздің қазақстан тек қана осындай бейбітшілік күндерде аман сау өмір сүре берсін ой рахмет айтқаныңыз келсін сіздерге де бүгінгі бейбіт заман үшін бүгінгі тәуелсіз еліміздің бейбітшілігі үшін көп көп рахмет айтамыз басымызды иеміз және сұхбаттарыңызға да рахмет иә құрметті телекөрермендер әлеуеті техникалық әскери әлеуеті мықты ел ешқандай мемлекеттің алдында еңкеймейді де тізерлемейді де сондықтан бүгінгідей шеру бүгінгідей іс-шара тек қана мерекелік шеру болып қала берсін дейміз еліміздің көк туы көк аспанда мәңгі желбіресін сіздермен бірге болған Ақниет Балтанова Жансерік сөз кезегі өзіңде
Рахмет, Ақниет. Мереке құтты болсын, қымбат телекөрермендер. Бүгін, яғни, Астана қаласына баршаңызды мәңгілік ел алаңына мен шақырамын. Астана қонақтары, тұрғындары, барыңыздар мерекені бірге тойлайық. Және Қазақстан ұлттық телеарнасы сағат 11:00-ден бастап, тікелей осы әскери шеруді тікелей эфирден көрсетеміз. Ендеше біздің арнамен бірге болыңыздар. Біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 871-72. Қымбатты телекөрермендер, күн сау қайталап өтейін. Халық қаһарманы атағымен алғашқы болып марапатталған кім? Дәл осы сауалға дұрыс жауап берсеңіздер, екінші сауалды жолдаймын. Оған да дұрыс жауап берсеңіздер, мен сіздерге сыйлықты былай бере саламын. Сол үшін хабарласыңыздар. Ал дәл қазір бізде тамаша жарнама. Одан кейін Қазақстан ұлттық телеарнасында қайта қауышамыз. Алыстап кетпеңіздер. Қымбатты телекөрермендер, Қазақстан ұлттық телеарнасында бүгін жексенбі бағдарламасы жалғасады. Және бізге бүгін қонаққа келіп отырған сұлу қыздарыңыз, әнші қыздарыңыз Мөлдір Әуелбекова. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Рахмет. Гүл қайда? Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Гүл қайда? Енді ер адамға гүл сыйлаған яқсы. Әрине, Мөлдір, қалыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Мерекелі көңіл күй? Тамаша. Бүгін әскери шеруге барамыз ба? Кішкентаймен бара алмайтын шығармыз, иә? Кішкентаймен бара алмаймыз, бірақ енді теледидардан қазір көре аламыз ғой. Міндетті түрде Қазақстан ұлттық телеарнасынан көреміз. Ұлттық арнадан. Енді отбасылық өмір қалай болып жатыр? Жақсы ма? Жақсы, жақсы, ойдағыдай. Құлпырып кетіпсіз, өте әдемісіз. Рахмет үлкен. Сағынған боларсыз телеарнаны? Сағынасың ғой әрине. Студияны, телеарнаны, көрерменді барлығын сағындым. Бүгіннен 7 мамыр отан қорғаушылар күні деп айтып отырмыз. Алда 9 мамыр үлкен мереке. Енді 9 мамырды атап өтуге болмайды. Үлкен мереке, үлкен жеңісті күн. Бізге осы бейбіт күнді сыйлаған барша ардагерлерімізді біз ардақтауымыз керекпіз. Міндеттіміз ардақтауымыз. Ендеше қымбат телекөрермендер, бүгін менің жанымда Мөлдір Әуелбекова, мен ешнәрсені қорықпаймын. Сол үшін хабарласа беріңіздер, қандай сұрақ қоямын десеңіздер, Мөлдір жауап береді. Және біздің сұрақтарға да жауап бер десең шығармаңыздар. Ардагерлерімізді ардақтайық. Арнайы дайындалған бейнекөрініске назар салайық. Әрқашан күн сөнбесін, аспаннан бұлт төнбесін, қасымда болсын анам, болайын мен де аман. Иә, міне осылай әндетіп жүрген бүгінгі күннің ұрпақтары. Бейбіт заманды сыйлаған біздің ардагерлерімізді ардақтау үшін Назарбаев интеллектуалдық мектебінің қолдауымен 9 жасар Зинаида Дүйсенқұлқызының үйіне де келіп жеттік. Ал балалар, кім бірінші? Кеттік. Апа, сәлеметсіз ба? Қал жағдайыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Қал жағдайыңыз қалай? Бей. Керемет. Мерекеңіз құтты болсын. Мінекей осылай болып жүрмін. Осындай ақылды кеудесіне толған жақсылық болу керек. Маңғыстау өңірінде дүниеге келген Зинаида Дүйсенқұлқызы мектепте 7-ші сыныпта оқып жүріп, өз еркімен соғысқа аттануға өтініш білдіреді. 1942 жылы Гурьев қаласын күзеткен 416-ші зенит артериялық дивизионында соғысқа дейінгі жаттығуларды меңгеріп, бір айдан соң соғысқа аттанады. Құттықтаймыз мерекеңізбен. Рахмет, үлкен. Рахмет. Ал шақырғандарыңызға рахмет. Сіздерді 9 мамыр апамызды Ұлы Отан соғысының 72 жылдығымен құттықтап келіп отырмыз. Жас кезіңізден бастап апамыздың айтқан әңгімелері сіздердің естеріңізде қалған шығар. Бұл кісілер енді 8-ші класс оқып жүрген. Сол кезде мобилизация болғанда бұл кісілер бірек үш подругалар бар. Сол біздің Атырауская область, ол кезде Гурьев болды ғой. Сонда доброволец болып бір үш айдай дайындаған Гурьевте. Ол кезде пехота, соның қалай автомат ұстайтын, енді бұлар жас, енді школдың адамдары болды ғой. Бірақ жастары уже 17-18-ге келген. Содан дайындалғаннан кейін Белоруссияға 416-шы артиллерийный зенитный дивизияға жіберді. И сол жақтан енді көп нәрсеге үйреніп, дочь Джамбула болып жүрген. Енді талай қиыншылықтарын айтатын, қазір енді жасы келіп кішкене есі де енді қиын, конечно. 93-ке келдік, 94-ке кетті мамам.
Бұл медальдар, мына үшінші медаль, үш медаль, ол енді соғыс кезінен өзімнің бірге келген медальдар. Мысалы, Япония бар, Победада, Сталиннің медальдары. Енді жылма жыл сайын, 5 жыл, 10 жыл сайын победа над 25-летием победы, 30-летие, вот сондай неткен медальдар ғой. Ал апа, бүгінгі ұрпақтың нау жас отырған бүлдіршіндердің, оқушылардың өнерін тамашалаңыз. Үшінші жылы түскен, енді соғыстан келген тек қана осы екі сурет. Соны мен өзі әдемілетіп, есте қалсын бізде деп осы суреттерін жаңартып, жақсылатып қойдым. Қандай тарих десеңіздер, бейбіт елдің көгінде қалықтап ұшқан құста. Менің сіздермен еркін өз тілімізде сөйлесуімізде міне сіздердің арқаларыңызда. Міне, бүгінгі күннің тыныштығы, елдің болашағы осы жас ұрпақтың қолында. Аз ғана қалған ардагерлерімізді ардақтайық ағай. Рахмет апа сіздерге. Бізге бейбіт күн сыйлаған ардагерлеріміз аман болсын дейміз. Аман болсын, әрине біз әрдайым айтатын алғысымыз шексіз. Осы кісілердің арқасында бүгінгі бейбіт күніміз бар, ашық аспанымыз бар. Аллаға шүкір, және бізге хабарласқан көрермендеріміз бар. Есімі Ермек, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ермек, мөлдірге сәлем жолдап қойыңыз. Иә, қайырлы таң. Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Бүгінгі мейрам құтты болсын. Рахмет. Күні құтты болсын, Жансерік аға. Рахмет. Ереке, қалайсыз ба? Өміріңізде айтып жүресіз, тұңғыш рет мені Мөлдір Әуелбекова мерекемен құттықтады деп. Ал, құттықтап жіберіңізші Мөлдір. Сізді бүгінгі мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздей осындай арқа сүйер азаматтарымыз аман болсын. Ермек, сізге арналып жатыр. Рахмет. Рахмет, ұялып отыра жүрсіз. Сонымен күн сауалына жауап береміз ғой. Ермек, халық қаһарманы атағымен алғаш болып марапатталған кім? Сағадат Нұрмағанбетов. Сағадат Нұрмағанбетов, өте дұрыс. Және келесі сауалымыз, қатардағы жауынгерден кейінгі әскери атақ. Ефрейтеріміз. Ойбай. Ефрейтер, иә, оны айтып қойғаныңыз. Кешіріңіз. Жарайды. Келесі сауалымыз бар. Артымызда Москва кітабының авторы кім, Ермек? Жауабыңыз бар ма? Бір, екі, үш. Жоқ, өкінішті. Жауап жоқ, өкінішті. Дегенмен қымбат телекөрермендер, біздің байланыс телефонымыз 55-31-94, білесіз ғой? Хабарласыңыздар. Хабарласыңыздар. Артымыздан Москва кітабының автор кім? Осы сауалмен тоқтадық. Осы сауалға дұрыс жауап берсеңіздер, тағы да бір сауал жолдаймын. Екеуіне бірдей жауап берсеңіздер, біз не береміз? Сыйлық. Сыйлық береміз. Сол үшін бізге хабарласыңыздар. Мөлдір, сізді қазақтың батыр қызы деп айталамыз ба? Жоқ. Неге? Енді батырлық жасайтындай ондай ешқандай әрекет болған жоқ деп ойлаймын. Менің енді жетістігім деп айтайын, бүгінгі таңда жетістігім бұл ана атануым. Егер де мен бір 10 құрсақ көтерген ана болған кезімде мүмкін батыр ана болармын. Сол күнге жеткісін деп қояйық, иә? Әмин, сол күнге жеткісін, және болашақ батырдың анасы болыңыз. Иншалла. Небір батырларды неге алып келіңіз? Ой, айтқаныңыз. Ол батырлар сізді әрдайым қуантып жүрсін дейміз. Рахмет. Енді сұлу қыздарымыз, батыр қыздарымыз жайында әзірленген арнайы бейне топтамамыз да бар. Тамашалайық. Біз өмірде оларды қатал деп ойлаймыз ғой, енді қарусыз айтқанша дегенмен. Деп ойлаймыз ғой, енді көзге солай көрінеді. Бірақ жүрек түбінде. Бірақ жүректе мейірім ғой. Сол үшін қымбат телекөрермендер, берсенді жексенбіні Ақниет Балтанованың бейне топтамасынан бірге тамашалайық. Олар қазақтың ерке қыздары. Аяулы жар, ардақты ана. Сондай-ақ олар республикалық батыр арулар байқауының жеңімпаздары. Олар отанымыздың тыныштығын күзететін әскери қызметкерлер. Және олар біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз.
Мен Астана қаласы Алматы ауданының қорғаныс істер жөніндегі біріктірілген басқарманың жұмылдыруды жоспарлау бөлімшесінің бастығы капитан Қорабаева. Мен Астана қаласы Сарыарқа ауданының қорғаныс істер жөніндегі басқармасының аға маманы жұмылдыру іс жүргізу жөніндегі аға сержант Мусаева. Әр маманның өз қаруы болады. Мысалы, журналистің, яғни менің қаруым мына қалам. Ал жауынгерлердікі көріп тұрғандарыңыздай нағыз қару. Ендіше мен батыр қыздардың мергендігіне куә болуға дайынмын. Батыр арулар байқауының жеңімпаздары бүгін мына үш түрлі қарумен өз мергендіктерін сынайды. Оқты нысанаға 12 метр қашықтықта дөп тигізсе, келесі тапсырма 50 метр қашықтықта жүзеге асырылады. Мына алдымыздағы нысана мен сіздердің арақашықтықтарыңыз 12 метр екен. Аз емес. Енді ондыққа дөп тигізуге дайынсыз ба? Әрине дайынбыз. Ендіше сәттілік. Әскери қызметтің талабы өте жоғары, жауапкершілігі қатаң. Десе де, отбасында аяулы анамын, сүйікті жарымын. Жолдасымызбен бірге курсанттық өмірден бастап қол ұстасып бірге келеміз. Әскери қызметте қыздар сырттай батыр, ержүрек болып көрінсе де, жүрегімен олар өте нәзік болып келеді. Сондықтан біздің ер азаматтарымыз бізді арқашан қолдап, қорғап жүрсе дейміз. Қаншалықты жиі жаттығы жасайсыздар жұмыс барысында қарумен? Жалпы біз жоспарға сәйкес жаттығыларды жиі жасайтамыз. Демек, сіздерге мына винтовкамен де нысананы көздеу еш қиындық тудырмау керек. Солай ғой, оп-оңай. Олай болса, көрейік, арақашықтық сол баяғыдай 12 метр. Жақсы. Біздің қыздардың нысанаға дөп тигізуі қаншалықты жақсы болып жатыр? Наши девушки, в общем-то, показывают. Қыздар өте жақсы көрсеткіш көрсетуде. Тұрақты түрде дайындық жасайтындар көрініп тұр. Жалпы біздің теле көрермендерімізде сіздердің терларыңызға келгісі келеді. Оған мүмкіндік бар ма? Әрине, мүмкіндік бар. Біз 12 жастан бастап қабылдаймыз. Алдымен арнайы тесттен өткізіп, деңгейін анықтап аламыз. Құрметті телекөрермендер, естідіңіздер ғой, сіздер де жексенбі күні келіп, осында өздеріңіздің мергендіктеріңізді сынап көрсеңіздер болады екен. Қысы, мінекі біздің 23-ші оғымыз ондыққа деген сияқты, иә? Да, как я сказал уже, достойно. Онда бұл жолы сәл қиынырақ тапсырма беріп көрейік. Попробуем пистолет. Жүріңіз олай болса. Да, милые дамы. Аруларымыз дайын болса, осы жолы 50 метр қашықтыққа ату керек болады. Осложните вам задачу. Алдыңғы жолы 12 метр болған, сондықтан өте қиын тапсырма. Мына винтовканы қолданасыздар. Салмағы әжептәуір және бір ғана оқ береміз. Яғни бір рет қана көздеп, нысанаға дөп тигізу керек. О, керемет нәтиже, Ботагөз 9-дыққа дөп тигіздіңіз. Ал Бота сіздікі 10-дыққа дәл тиіпті, е? Расында да қазақ қыздарының нағыз батыр, батыл екендігіне бүгін тағы да көз жеткіздік ау. Қыздар, қыздар, мен сіздердің мергендіктеріңізге тәнті болдым. Осындай әрі нәзік, әрі батыр қыздардың біздің терға келгеніне өте қуаныштымын. Түх, шыркін, мінекі біздің қыздарымыз тек қана ондыққа дөп тигізіп қоймай, Иван Мырзаның жүрегіне де шуақ шашқан сияқты, қыздың 40 айласы бар деген осы. Ер азаматтарымыз біздерді аялаудан және біз сіздерді бағалаудан жалықпайық. Отан қорғаушылар күні құтты болсын! Құтты болсын, құтты болсын мереке дейміз, бізге хабарласқан көрермен бар. Тыңдайық. Алматыдан Жайна. Сәлеметсіз бе? Жайна, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ме? Қалайсыз? Көңілгейіңіз қалай? Керемет. Сіздерді бүгінгі мерекемен сіздерден құттықтаймын. Рахмет. Жайна, Алматыда ауа райы қалай болып тұр?
күн бұлттанып, жаңбыр жаумақшы жатыр. Нұр, нұр ғой, нұр жауып жатыр. Нұр жауып жатыр. Енді ер азаматтарға жалпы қандай сыйлық жасау керек деп ойлайсыз өзіңіз? Ер азаматтарға. Аха. Құттықтап үлгердіңіз ба өзіңіз? Жоқ, енді құттықтап жатырмын үйіндегі ағаларымды. Ендеше, тікелей эфирді мүмкіндікті пайдаланып құттықтаңыз енді. Үйдегі ер азаматтарды, ағаларыңызды. Мүмкіндік бере бермейміз біз мұндай. Құрметті әкелер, ағалар, інілер, бүгінгі ұлы жаңағы 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға бақыт, шаттық келе берсін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Сіздер сияқты отан қорғайтын ер азаматтарымыз көбейе берсін. Айтқаныңыз келсін, кереметтік. Сонымен кеттік. Артымызда Москва кітабының авторы кім? Мәжит Бегалин. Кім дейсіз? Қалай тағы айтыңызшы? Мәжит Бегалин. Өкінішті. Қателестіңіз, Жайна. Ең өкінішті, бірінші сұрақты ұнақ кетіп қалды ғой, Жайна. Кетті. Не біштен етпейді, келесі жолы хабарласар мүмкін. Жақсы, Жайна, бізге хабарласыңыз. 55-31-94 біздің байланыс телефонымыз қымбат телекөрермендер. Бізде қандай сыйлықтар бар өзі? Бізде тамаша сыйлықтар бар. Өзім негізі қызығып тұрмын, үйге алып кетемін ғой деп қоямын. Сұраққа дұрыс жауап беріп па? Жоқ, енді көрерменге берейік мүмкіндік. Мынау отандық өнім ғой, мынаның барлығы. Өзім де қатты қызығып тұрмын, өйткені өзім көзбен көріп тұрғаннан кейін қатты ұнап тұрмаған. Осындай сыйлықтарды ұтып алуға сіздерде мүмкіндік бар, хабарласыңыздар. Бүгін мерекелік бағдарлама. Қымбат телекөрермендер, тағы да сұрақты қайталап өтейін. Артымызда Москва кітабының авторы кім? Жауап берем десеңіздер, 55-31-94 бұл біздің тікелей эфирде байланыс телефонымыз. Бізге хабарласыңыздар. Мөлдір, бүгін бір патриоттық ән айтатын әншілерді санап шайықшы, кім патриоттық бағыттан айтатын бізге? Мен де қой. Енді расында да менде көп репертуарында патриоттық әндер. Көбісі. Туған ел, туған жер. Туған жер, халық, барлығы бір сондай. Енді бізде көп қой баршылық. Құдайға шүкір. Қазіргі Димашымыздың өзінде туған жерге арналған әндері көп. Ерболат Құдайбергенов бар. Көп қой әншілер бізде, Маржан Арапбаева. Патриоттық әндері көп. Музарттың өзінде қаншама әндер? Музарттың өзінде қаншама әндер бар. Рахмет саған, туған ел, күштәне. Соның бірін бір тыңдап көрмейміз бе? Тыңдайық. Ендеше, қымбат телекөрермендер, мен соны тұздық болсын деп сізден сұрап отырмын ғой. Ерболат Құдайбергеновтың орындауындағы батырларымызға арналған тамаша ән артынша бейне баян кетті ендеше. Дәп қазір, дәп, дәп қазір, сенімен бірге Ерболат, Ерболат, сенімен бірге дәп қазір. Мүмдір назар аударе, бұнда таза қазақи, күлі ойна қазақи, тойла тойла қазақи. Ба алғалаған әлеумет, бастадым сөз анасы сәлемім деп. Менің пірім сүйім бай, сөйлемеймін сүйім бай. Хан тәңірі жаратқан мен қазақтым. Бүгінмені тамаша мерекелі той, ауылың жасылар жинапты ғой. Аққара кейінген ағалар мармысын, қызыл көп кейінген қыздарым барысын. Ет тілек құты болсын айтам, сіздермен бірге күліп өніп қайтам. Сақынан түріне жар салып көріне. Менің аттым сұрысан Ерболат, жігіттерге патриот, қыздарға мармелат. Ұлы жүздің ұрпағымын, жер жәрәпті жеті судан. Тағы да апарар әлінде әтілер, шаттыққа батқандар қолды көтерет, тірек құлақтан
Бүгін жексенбіні тікелей эфирде жалғастырамыз және бүгін жексенбіде қонақта әнші қыздарымыз Мөлдір Әуелбек. Уа, енді ғана осыған көрермендер болса, сізді танымай қалдық. Қайырлы таң және баршаңызды тағы да бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Арқа сүйер азаматтарымыз аман болыңыздар. Сүйеп тұрасыз ба арқаңызды? Тұра тұрайын. Қазіргі алмағайып заманда ең басты қару бұл ақпарат екені ешкімге жасырын емес. Егер жаңалықтардан уақытылы хабардар болсаңыз, көш соңында қалмайсыз. Мысалы, Қазақстан Республикасы қарулы күштердің 25 жылдығы мен Ұлы Отан соғысында жеңіс күніне орай қымбат телекөрермендер түрлі іс-шаралар өткізеді. Мереке күндері қисынды қорытындысы ретінде ғаламат отшашу болатынын біле жүріңіздер. Иә, елорда тұрғындары және қонақтары бүгін, яғни 7-ші және 9-ші мамыр күні мерекелік отшашуды Есіл өзенінің жағалауында сағат 22:00-де тамашалай аласыздар. Барамыз ба? Енді мен бара алмайтын шығармын. Бөпем бар. Көбінесе қайда серуендейсіз? Енді көбіне қазір Ескалда. Ауа жұтсын деп Ескалға шығып жүреміз. Әрине, енді қалаға шыққымыз да келеді. Кішкене бөпем өссін. Одан кейін отшашуға міндетті түрде барамыз. Келесі жыл барамыз. Барамыз. Келесі. Қостанай облысындағы Рудный қаласында тұратын әжейдің қылығы әлеуметтік желіні шулатып, жұртты тамсандырып жатыр. Екі ит жегілген арбаға жайғасқан зейнеткер алаңсыз қаланы арбалап жүргенін қайтерсіз. Бұл бейне жазбаны интернетте 100 мыңнан астам адам тамашалап, мыңдаған пікірлер қалдырған. Егер осылай жалғаса берсе, интернет жұлдызына айналған тапқыр әжей көп ұзамай телеарналардың құрметті қонағына айналары сөзсіз. Иә, бір қызығы, иттер де әженің айтқанына көніп, бұйрығына бағынады екен. Бағдаршамның қызылына тоқтап, жасылына жүреді екен. Қария жылы күндері арбамен серуендесе, ал қыс мезгілінде иттерін шанаға жегеді екен. Өнертапқыш әжейіміз бұл идеясын патент алды ма екен, қалай ойлайсың? Менің ойымша ала қоймаған шығар. Ол кісі патент не екен біле ме екен? Енді қазіргі әжелеріміз біздің барлығын біледі, алуы да мүмкін. Иә, жарайды, ары қарай жалғастырайық қымбат телекөрермендер. Жуырда ғана миллиардты мойындатқан жұлдызы жаңа Димаш Құдайберген Францияның орталық телеарнасында Les Arnes Bonjour бағдарламасында өнер көрсетті. Әлемнің ең танымал жұлдыздар тоғысқан бұл бағдарламаның көрермендері Димаштың талантына тәнті болып, тік тұрып қошемет көрсетті. Үзінді тамашаласақ қайтеді. Көрейік. Voici le SOS d'un tarien en détresse. J'ai lui pierre sur terre. Je peux me prendre poison. Je suis là dans ma peau. Je voudrais бұрынғыдан да қазір де Димаштың өнеріне әрдайым тәнті адамдарының бірімін. Енді мойындағысы келмеген қазақстандық кейбір жандарды мойындатты деп айта аламын. Жарайсың, Димаш. Иә, міне, тек қана мойындағысы келмеген біздің жандар емес, барлық әлемді мойындатып жатыр. Енді әлем таныған жоқ қой, қазақстандықтар бұрыннан білеміз ғой Димашты. Соны айтып жатқаным ғой. Тамаша, браво. Браво. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Ермек дейді. Ермек. Ермек. Қайырлы таң, Ермек, мерекеңізбен. Саламатсыз ба? Ермек, сіз баған байланыста болдыңыз ғой, шамасы, иә? иә. Сонымен кеттік. Артымызда Москва кітабының авторы кім? Артымызда Москва кітабының авторы Иван Кошкин деген кісі болған. Иван Кошкин. Мен қазақшасын сұрап жатырмын ғой. Артымызда Москва. Бұл қазақ тіліндегісін. Қазақ тіліндегі жазба, кітап. Әттең, әттең, Ермек. Дегенмен бізге хабарласқан көрермендердің баршасына алғыс айтамыз. Мүмкіндігінше жауап берді, бірақ кейбір сауалдардан мүдірген үшін біз сыйлықты бүгін өкінішті ешкімге бере алмаймыз. Келесі бағдарламаға сыйлықтың бәрі қалады. Бізге хабарласасыз ба?
хабарласам енді. Өзім ұтып алмасам осы сыйлықты. Артымызда Маска кітабының авторы, халық қаһарманы Батыр ұлымыз Бауыржан Момышұлы ардақтаға не болды? Біле жүрейік. Қазақ тілінде деп айтып жатырмыз ғой. Біле жүрейік, әрине. Сол үшін бізге хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз 55-31-94, Астана қаласының коды 8-71-72. Енді көшеде серуендеп келе жатсаңыз, ұялы телефоныңыздың қуаты сөнсе, уайымдамаңыз. Уайымдайсың ғой? Уайымдамаңыз. Неге дейсіз ғой? Алдағы бейнетоптамдан бірге көрейік. Сияқты ұялы телефоныңыздың қуаты бітіп қалды ма, ендеше қамықпаңыз. Болашақ энергиясы енді Астана көшелерінде де пайда бола бастады. Міне, ұялы телефоныңызды көшеде жүріп ақ, үстіп қуат көзіне қоса аламыз. Street Charge құрылғысы ұялы телефон мен кез келген гаджет түрлерін қуаттандыруға мүмкіндік береді. Мына үш қанатша алюминдік декорлық панельдерден жасалған. Ол күн сәулесінен энергия алады. Қуат күші 20 ватт. Ішінде арнайы батареялар орналасқан. Үш микро USB, 2 Apple Lighting және 1 Female баулары бар. Оның бір мезетте 6 гаджетті тоқ көзіне қосуға шамасы жетеді. Бұл жерде сонымен қатар күннен энергия алатын орындықтар мен тегін Wi-Fi желісі де іске қосылған. Кітап, кітап, кітаптар. Электронды кітапхана. Аялдамаларда. Таңғалып отырған боларсыздар. Дегенмен Астана қаласында барлығы мүмкін. Алдымен гаджетіңізге QR Write қосымшасын жүктеп алыңыз. Жүктелген қосымшаға қалаған кітабыңыздың QR кодын сканерден өткізіңіз. Содан кейін оны жүктеңіз. Бар жоғы 2-3 секунды уақытыңызды алады. Бұл кітапханада мыңға жоқ кітап түрлері бар екен. Қалаған кітабыңызды 3 тілде оқи аласыз. Әлем жаңалықтарына ойыссақ. Хат жазып, ән тыңдап, суретке түсуді ұнатасыз ба? Ендеше, ол үшін телефон батырмасын басудың қажеті жоқ. Логбар компаниясы Рин сақинасын ойлап тапты. Бұл ақылды жүзіктің ерекшелігі ақпаратты қолдың ауадағы қимыл арқылы қабылдауында. Яғни ол интернеті бар гаджетіңіздің Bluetooth қосымшасы арқылы жұмыс істейді. iOS, Android жүйелерінде. Құрметті телекөрермендер, міне хай-тек айдарындағы жаңалықтар осымен түйіндейміз. Ал дәл қазір мөлдір тамаша патриоттан ке дайын сияқтысыз. Ендеше қымбат телекөрермендер, мен сіздермен қоштасамын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Бүгінгі мереке баршаңыз құтты болсын. Бірер минуттардан кейін тікелей алаңнан әскери шеруді бірге тамашалаймыз. Ал дәл қазір тамаша әнмен бізде қонақта Мөлдір Әуелбекова. Ал кеттік.